Алматы облысының Сарқан ауданындағы мектептерге дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша биыл 30 жас педагог жұмысқа орналасты. Ал жергілікті ауруханаларға соңғы 5 жылда 20-дан астам дәрігер келген. Олардың барлығы аянбай еңбек етіп, ауылды көркейтуге атсалысып жатыр. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Хирург Гернар Сүлейменов Сарқанға еліміздің қарулы күштерінде 3 жыл әскери дәрігер болып, тәжірибе жинақтап келген жастардың бірі. Қазір ол аудандық ауруханада еңбек етіп жатыр. Қаладағы жұмысымды тастап, ауылға келгеніме еш өкінбеймін, дейді жас маман. Барлық жағдайлар жасалып жатыр. Үйім берілді, жұмыспен қамтамасыз етілді. Енді болашаққа деген сенімім зор жас маман ретінде. Жергілікті тұрғындардың балалар дәрігері Жаңабек Каналбековқа деген ілтипаты да ерекше. Жас босанған аналар өз перзенттері білімді дәрігердің қарауында деп біледі. Оның аудандық ауруханаға жұмысқа орналасқанына бір жыл болды. Ол осы уақыт ішінде өзін білікті маман ретінде көрсете білген. Ауданға келісімен бірден осы маған екі бөлмелі тұрғын үймен қамтамасыз етті. Осы жерде жұмыс істеген ыңғайлы, ұнайды. Бұл жердегі дәрігерлердің білімі өте жоғары, көп жылдық тәжірибесі бар дәрігерлер үйретеді. Сарқанға жас мамандардың келу себебі жас мамандарға дереу үй береді. Ауылға барып істеймін десе, оларға подъемный ақша береді. 5% кредит жаңағы. Ауыл мектептері де жас мамандармен толығып жатыр. Ұстаздық ету менің бала кезімнен бергі арманым еді, дейді тарих пәнінің мұғалімі Зәңгірханат Болатұлы. Мектепте жұмыс істеп отқан мақтан етемін. Мұнда тек жас маманның ынтасы, еңбекқорлығы, жігері талап осы жеткілікті. Енді өзімнің алға қойған мақсатым осы ауданның, осы мектебіміздің абыройын асқақтатар білімді де, білікті, талантты да талапты оқушы тәрбиелеп шығару. Сарқан ауданындағы білім ошақтарына биыл 30 жас мұғалім жұмысқа орналасқан. Ауыл халқының тұрмыс тіршілігі күннен күнге жақсарып келеді. Сол себепті жастарымыз ауылға оралып жатыр, дейді мамандар. Қазір Сарқанда заманға сай ауданаралық аурухана салынып жатыр. Ол Сарқан, Ақсу және Алагөл аудандарының тұрғындарына қызмет ететін болады. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, хабар 24.